Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда айналасы 2 аптаның ішінде 24 адам далада үсіп қалған. Қытымыр аяздан тіпті бір адам көз жұмды. Жастардың жұмысқа орналасуына мүмкіндік беретін сайт таныстырылды. Бұл веб-ресурс жұмыспен қамтылу деңгейі мен өмір сапасын жақсартуға бағытталған. Ұлы Отан соғысының ардагері Нина Сорокина 100 жаста. Қорғаныс министрінің жарлығымен ардагер бірінші дәрежелі ел қорғаны медалімен марапатталды. Қарағандыда айналасы 2 аптаның ішінде 24 адам далада үсіп қалған. Қытымыр аяздан тіпті бір адам көз жұмды. Аяз көтерілгелі бері жұмыстарды еселене түскен дәрігерлер қолымыз ота жасаудан босамай жатыр дейді. Аяқ қолдары үсіген науқастарды аман алып қалу үшін ақ халаттылар күніне 3-4 ота жасайтын көрінеді. Ауруханаға келіп түскендердің көбі тұрғылықты мекен жайы жоқ жандар. Дегенмен науқастардың ішінде көлік жөндеймін деп немесе жолда қалып қолаяқтары үсіп қалған адамдар да бар екен. Дәрігерлер медициналық көмекке дер кезінде жүгінбегеннен соң іріндей бастаған адамдардың дене мүшелерін ампутациялауға тура келетінін айтады. Үсікпен келіп түскендер өте көп. Соңғы 2 күннің ішінде күшті аяздың салдарынан 4 адам келіп түсті. Оның бірі ертеңінде қайтыс болды. Науқасты аман алып қалуға мүмкіндік болмады. Ал қаламыздың Good Zone Coworking орталығында еңбекке жол сайты таныстырылды. Бұл жоба жастарды жұмыспен қамтылу деңгейі мен өмір сапасын жақсартуға бағытталған. Шараға аймағымыздың жастар ресурстық орталығының басшылары мен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің вице-министрі қатысты. Жастардың жұмысқа орналасуына мүмкіндік беретін сайтты мемлекеттік басқару академиясының магистранттары еңбек ресурстарын дамыту орталығы акционерлік қоғаммен бірлесіп құрды. Онда 2017-2021 жылдары нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы туралы ақпарат енгізілген. Енді өзіңізге керекті жауапты алу үшін түрлі мекемелерге бармай-ақ enbekgov.kz сайтынан ала аласыз. Выдержки из закона. Қазіргі негізгі сайттарды қарасаңыз, күрделі түрде жасалған. Онда ережелер, регламенттер көрсетіледі. Алғашқы кірген адам бірден түсіне қоймайды. Ал мына сайтта барлығы түсінікті, ыңғайлы жасалған. Еңбекке жол жобасы 3 бағыт бойынша жұмыс істеуде. Бағдарлама қатысушыларына техникалық және кәсіби білім беру, қысқа мерзімді оқыту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту, тұрғындардың жұмыспен қамтылуы және еңбек ресурстарының мобильділігі арқылы еңбек нарығын дамыту көрсетілген. Сайт істеген кезде біздер жұмыссыз жай ғана қарапайым жастардың көзімен қараған болатынбыз. Сол себепті мысалы осы бағдарламаға қатысу үшін мысалы оған кімдер қатыса алады, оған қайда бару қажет, қандай құжаттар қажет. Осының барлығын біздер осы сайтта көрсеттік. Сол себепті бұл бағдарламаның негізгі мақсаты жаңағыдай миссиясы жалпы мынау жұмыспен қамтуын, жастардың жұмыспен қамтуын арттыра отырып, жалпы бүкіл жастардың әл-ауқатын арттыру болып табылады. Аталмыш бағдарламаға 9-11 сынып оқушылары, кәсіби білімі жоқ және білім мекемелеріне оқуға түспеген тұлғалар, аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар, жұмыс істеп жатқан немесе жұмыссыз адамдар қатыса алады. Әжірқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Ұлы Отан соғысының ардагері Нина Сорокина 100 жаста. Қорғаныс министрінің жарлығымен ардагер бірінші дәрежелі ел қорғаны медалімен марапатталды. Қарияның мерейтойы мәдениет сарайында аталып өтті. Исчез советнего юбилея приказываю наградить медалью ел қорғаны первой степени подполковника медицинской службы в отставке Сорокину Нину Николаевну, ветерана. 100 жасқа толған Нина Сорокинаның мерейтойында қорғаныс министрінің жарлығымен ел қорғаны медалі тапсырылды. Әскери медицина қызметінің атставкадағы полковнигі Нина Сорокина 1919 жылы қаңтардың 26-сында туған. Ресейдің Воронеж өңірінен 1942 жылы соғысқа аттанады. Әжей Сталинград, Дон, Украина майдандарына қатысады. Ол кісі ұрыс даласындағы сарбаздардың жарасын таңып, қаншама жанның сауығып кетуіне ықпал жасайды. Нина әжей 2-ші дүниежүзілік соғыстың 2-ші дәрежелі орденімен және бірнеше медальдармен марапатталған. И на меня в годы Великой Отечественной войны
Маған Ұлы Отан соғыс жылдарындағы еңбегім үшін марапат беріліп жатыр. Әрине бәріңізге алғыс айтамын. Енді соғыстың бетін көрсетпесін. Әскери адамдардың да жұмысы мазасыз. Сондықтан отбасыларыңызда әскери жандарға түсіністікпен қарасаңыздар екен. Нина Николайқызы соғыстан кейін Қарағанды әскери комиссариаты басқармасына қызмет атқарған. Жалпы ғұмырын әскери медицинаға арнайды. 1963-2001 жылдары Октябрь аудандық әскери комиссариатында еңбек етеді. Еңбек демалысында болса да жастардың патриот болу өсу үшін тәрбиелік шараларға белсене атсалысады. Қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская ғасыр жасаған қарияға қала әкімінің алғыс хатын тапсырды. Пусть здоровье будет крепким, жизнелюбие и оптимизм никогда не иссякают, а близкие люди радуют своей заботой и вниманием. С уважением, аким города Караганды, Аубакиров Нурлан Ерекбаевич. Қарияның мерейтойында Қорғаныс министрлігінен бастап, Республикалық Қорғаныс күштері ардагерлер кеңесі, өңірлік әскери комиссариат, бұрынғы әріптестері жалпы жұртшылық құттықтады. Көпшілік ғасыр жасаған әжейдің еліміздің Қорғаныс күштерінің әскери медицинаның өркендеуіне қосқан үлесін атап өтті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда экологиялық тазалықты сақтау мақсатында нөмірі 93-ші гимназияда акция ұйымдастырылды. Онда оқушыларға қатты қалдықтарды қоқысқа жеке жинау шаралары түсіндірілді. Акция барысында тақырып бойынша концерттік бағдарлама, қойылым және шеберлік сабағы өткізілді. Шара аясында қоқысты қайта өңдеу және экологиялық тазалықты сақтауды балаларға мектеп жасынан үйрету мақсаты көзделген. Бұл мектепте оқитын Дина мен Ағжанның ата-анасы Талғат Исабеков те экологиялық шараны қолдауға келіпті. Ата-аналардың пікірінше, оқушылар қоршаған ортаны аялауды мектеп қабырғасынан бастап үйренсе, болашақта кемел азамат болып шықпақ. Табиғатты қорғау ол әр адамның борышы әрине. Бірақ та бұл балалықтан қалыптасатын үрдіс. Балашағына қалыптасатын, тұлға ретінде қалыптасатын үлкен бір тәрбие. Экологиялық мәселеге бас бұрып, экологияға сұрағын көтеру барысында бүгін мына флешмоб өтіп жатыр сыныптарда. Экологиялық акция қала әкімдігі мен білім бөлімінің қолдауымен 93 және 102 мектеп гимназия мен басқа мектептерде де жалғасады. Онда тақырыптық сабақтар, флешмобтар, көрмелер, квест ойындар және түрлі мектепішілік шаралары ұйымдастырылады. Барлық мектепте контейнерлер орнатылған. Бұл мектепте де қатты қалдықтарды бөлек қоқыс жәшігіне салып, қайта өңдеуге жіберіледі. Бұл халықаралық тәжірибе. Барлық елде қатты қалдықтарды бөлек жинап, өңдеуге жібереді. Біз бәріміз осынау игі іске белсене атсалсақ, қаламыздың, ауламыздың тазалығына, денсаулығымыздың жақсаруына да септігі тиеді. Игорь Зелени осы мектептің 3-ші сыныбында оқиды. Игорь ұстаздарының жетекшілігімен қоқыс жинайтын робот жасапты. Робот қоқысты өзі сұрыптайды және Wi-Fi мен GPS-ке қосылады. Он сделан из картона, пластмассы и бумаги. Ол картон және пластмассадан және қағаздан жасалған робот жылуды өлшей алады. Қоқыс жәшігінен толып қалмауын қадағалайды және тиісті мекемеге хабарлар жіберіп тұрады. Акция барысында мектеп оқушылары ескі автокөліктерді шығаруға арналған зауытқа экскурсия жасайды. Сонымен қатар экологиялық бағыттағы ғылыми жобалық жобалар ұйымдастырылады. Осынау шараның аясында Эко-челлендж қоғамдық қорының бастамасымен байқау өткізіледі және гранттар тағайындалады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жасөспірім орын бермеген үшін таяқ жеді. Қаладағы пиццериялардың бірінде мектеп оқушылары 11 жастағы баланы ұрып соққан. Оқиға бейне бақылау камерасына түсіп қалды. Бейне жазбадан құлаған баланың өзгелерін тепкілеп жатқан анық көруге болады. Жеткіншектің анасы оңтүстік шығыс полиция бөліміне шағымданғаннан кейін жедел іздестіру шарасы барысында оқиға қатысы барлық күдіктілер анықталды. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жедел іздестіру шаралары барысында полиция қызметкерлері барлық оқиғаға қатысушыларды анықтады. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 2-ші тармағы, яғни адамдар тобымен жасалған бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сондай-ақ облыста 2 шетел азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал миграциялық заңнаманы бұзған 16 азамат ел аумағынан шығарылды. Өңірде қоғамдық тәртіпті сақтау мен қамтамасыз ету мақсатында мигрант жедел іздестіру шарасы өткізілуде.
Шара барысында Сакаров ауданында ел аумағынан шығару туралы сот шешімін орындамаған 31 жастағы Өзбекстан Республикасының азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ Жезқазған қалалық полиция басқармасының қызметкерлері заңбұзушылық жасаған 61 жастағы Әзірбайжан елінің тұрғынын анықтады. Жалпы мигрант жедел іздестіру шарасы аясында Қазақстанның көші-қон заңын бұзған 351 шетелдік азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шетелдіктерді заңсыз жұмысқа қабылдаған Қазақстан азаматтары да жауапкершіліктен қашып құтылмайды. Сегіз жұмыс берушінің үстінен әкімшілік іс қозғалды. Ал Сарыка хоккей клубы кезекті женісіне қол жеткізді. Кеншілер ұжымынан айласын асыр алмаған ресейлік «Динамо» командасы 4-0 есебімен ұтылып қалды. Бұл женістен кейін арқа жігіттері 55 ұпаймен 13-ші орынға орналасты. Кездесу басталған сәттен-ақ қарағандылық оғландар белсенділік таныта білді. Тіпті ойынның 5-ші минутында арқа жігіттері алғаш болып есеп ашты. Эдгард Синксонның қақпаға бағыттаған соққысын қайтала бұрған Константин Соколов бірінші шайбаның автор атанды. Ал ойынның екінші кезеңінде сарыарқа жігіттері нәтижелі ойын өрнегін көрсетіп, есепті еселей түсті. Леонид Метальников бағыттаған пасты ұтымды пайдалана білген Михаил Железнов қарсылас команданың қақпасын екінші мәрте бағындырды. Есеп 2-0. Кездесудің үшінші кезеңінде кеншілер командасына табылудағы көрсеткішті 3-0-ге жеткізу үшін 8 секундта жеткілікті болды. Соғылған шайбаның авторы Олег Ломако. Сондай-ақ Исаак Валицкий кездесудің аяқталар сәтінде сұрмергендік танытып, осы ойынның нүктесін қойды. Осылайша қос ұжым арасындағы тартысты бәсеке 4-0 есебімен арқа жігіттерінің пайдасына шешілді. Ең алдымен жанкүйерлерді жеңіспен құттықтаймын. Команда ойыншыларына алғысым шексіз. Себебі олар қойылған барлық талаптарды орындай білді. Енді біз алдағы кездесулерге дайындалатын боламыз. Алдағы уақытта жерлестеріміз қатарынан 4 кездесуді сырт айдында өткізетін болады. Арқа жігіттерінің келесі ойыны 29 қаңтарда Буран клубына қарсы өтетін болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.